Шығыс Қазақстан облысының жұрты тұңғыш президент күні мерекесін ерекше тойлап жатыр. Өңірде салтанатты мерекелік шаралар легі таң атысымен басталып кетті. Бүгін бірнеше әлеуметтік нысандар қолданысқа берілмек. Соның ішінде облыс орталығында 500 орындық студенттер жатақханасы ашылады. Қолда бар мәліметке қарасақ, жаңа ғана елімізде теңдесі жоқ оңтайландыру орталығы қолданысқа берілген. Кенді Алтай төрінде өтіп жатқан мереке барысы жайлы тікелей эфирде әріптесім Эльмира Рахметова айтып берсін. Қайырлы күн, Астана мереке құтты болсын. Тұңғыш президент күні мерекесі шығыс қазақстандықтар үшін сүйінші сұрарлықтай жағымды ақпараттармен басталды деуге болады. Түстен кейін облыс орталығында ең заманауи студенттер жатақханасы ашылмақ. Ол студенттік баспана атты мемлекеттік бағдарлама бойынша салынған. Ал дәл қазір елімізде теңдесі жоқ оңалту орталығы ашылып қолданысқа берілді. Медициналық орталықтың ерекшелігі ол жерде инфаркт, инсульт сияқты ауыр сырқаттардан кейінгі науқастарды аяқтан тік тұрғызудың барлық жағдайы қарастырылған. Тіпті күрделі операцияны өткерген адамдарды оңалтудың да мүмкіндіктері бар. Неврология, нейрохирургия, ортопедия сияқты бейімделген бөлімдер ең озық медициналық құралдармен жабдықталған. Сонымен қатар емдік дене шынықтыру кабинеті, логопед, психологтар кабинеттері де кездеседі. 100 орындық оңалту орталығының дәл қасында бір ауысымда 50 адамды қабылдайтын емхана да бар. Айта кету керек, орталықтағы мамандардың барлығы да Корея елінен білім алып келген ең білікті мамандар. Сонымен қатар облыс орталығында дәл қазір мерекелік шараға байланысты салтанатты жиында басталып кетті. Ол салтанатты жиынға облысымыздың ең жаңағы атақты тұлғалары, сонымен қатар аймақ басшылары және де еліміздің білім және ғылым министрі Аслан Сарынжев те қатысуда. Әуезді ән айтылып, би биленіп, ақ тілектер жаудырылып, нағыз көтеріңкі көңіл күй орнады деуге болады. Дәл қазір менің қасымда осы салтанатты шараға қатысушылардың бірі Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетінің ұстазы Жанетта Амангелдіқызы тұр. Жанетта Амангелдіқызы, мейрамыңыз құтты болсын. Бүгінгі тұңғыш президент күні мерекесі сіз үшін қандай бағаға ие, қандай маңызға ие? Көк байрағы желбіреген тәуелсіз елімнің бүгінгі тұңғыш президентінің күні мен үшін өте маңызды. Сонымен сіздерді де құттықтаймын. Жалпы біздің еліміз өте бақытты ел. Өйткені ең жақсы, ең мықты, ең білімді және де ең тәуелсіз елдің басшысы бар еліміз. Жалпы менің ойымша біздің халқымыз осы күнді ерекше құрметпенен қарсы алады. Өйткені қазақта мынандай жақсы сөз бар: қатты жерде қақ тұрар, ынтымағы бар елде бақ тұрар деген. Әртүрлі ұлттардың өзі осынау байтақ жерімізде уайым қайғысыз, еш алаңсыз бақытты өмір сүрді. Ал бұның барлығы біздің президентіміздің жетістігі деп санаймын. Сондықтан жүрегінде оты бар әрбір адам үшін бүгінгі мереке ең бақытты күндердің бірі деп саналмақ. Жанетта ханым, сіз студенттермен жұмыс жасайсыз, жастардың ортасында көп боласыз. Ендеше жастар үшін бұл мереке қандай маңызға ие, қалай бағалайды, қалай деп түсінеді? Кез келген мемлекеттің болашағын жастар құрайды, ал ол жастардың білімді болуы өте маңызды дүниенің бірі. Кеше ғана біз студенттерімізбен президентіміздің жолдауын талқылап, оныменен ой бөлістік. Сондағы жастарымның көзінен мынандай ұшқын көрдім: олар болашағына сенімді. Президентіміз айтқандай, 2017 жылы барлық жұмысшы мамандықтары тегін беріледі дейді. Елдің бәрі ақын, жазушы, білімді адам болмайды, алайда жұмысшы мамандығынан биіктерге жетуге болатынын біздің президентіміз дәлелдеді. Сондықтан мен жастарға сенемін. Рахмет әңгімеңізге. Шығыс Қазақстан облысында бұндай мерекелер тек қана қалаларда ғана емес, бүкіл ауыл аймақтарда да өтіп жатыр. Флешмобтар, акциялар, өнерпаздар концерті сияқты 100-ден астам шаралар ұйымдастырылуда. Ал Өскеменде мерекелік шаралар кешке дейін жалғасатын болады. Сағат 5-те республика алаңында үлкен концерттік бағдарлама өтеді. Дәл сол жерде ақ тілек пен елбасыға атты ақ тілектердің қорытындылайтын ең үздік тілек иесін анықтайтын шара болады. Ал одан кейін кеше ғана өткен жолдауды қолдауға байланысты жалпы қалалық флешмоб өткізіледі. Осы шаралардың барлығында кешкі сағат 8-де мерекелік отшашулар тәмамдап нүкте қоятын болады. Мінекей біздегі ақпараттар осындай. Астана. Рахмет, Өскеменнен бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Эльмира Ахметова.